Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, біліп жүрегімге жазыламыз. Осы видеоға лайк басамыз, иә. Америка құрама штатының бірінші президенті, 45-ші президенті миллиардер Нью-Йоркта соттады. Бұл тарихта алғаш рет осындай сурет танымал болып кетті, бірақ ол нейросетпен жасалған, сондықтан сенбеңіздер, ол искусственный интеллектпен жасаған. Искусственный интеллект деген бана не айтасыз, сондай сурет жасап береді. Мысалы, стол ұшып бара жатыр таудың жоғарында жылқы бар, астында мысық бар десең, сондай жазып береді искусственный интеллект деген. Сондай ол дамып бара жатыр. Иә, өзі интернетке жазды, мені вторник күні соттайды, иә, митингке шығыңдар, қолдау білдіріңдер деп айтқан болатын. Бірақ 4 сәуірде иә шынында оны соттады. Иә, тағы да мені төменгі Манхэттенге сотқа апара жатыр. Мен сенбеймін. Жоқ, мен вообще сенбеймін. Вау, бұл Америка Құрама Штатында болып жатыр ма деп сонда екіні жазды. Мак деп бітірді сонда. Тайм журналының жазуы бойынша 1800 жылдар болған. 1872 жылы ол кезде президент есімі Улисс Грант. Жылдамдықты асыра сілтеу, ол кезде еще жылқымен шабатын уақыт ол кезде. Иә, 2003 жалпы сотта батыр, 2016 жылы сайлауға түскенде 34 обвинение болып, 34 статьяны бұзып отыр, яғни 34 заң, 34 рет заң бұзып отыр. Оның ішінде, иә, 2016 жылы взятка берген, фальсификация дейді, иә, дұрыс үшін сайлау дұрыс ұтпаған дейді 2016 жылы президенттікте. Иә, кезінде 2016 жылы Дональд Трамп бір порно актрисамен танысып, сонымен кездесіп жүр, соны алдын ала үшін кездескенімізді айтпасын деп, мына через адвокат $130,000 ақша берген. Оны уже сыртқа шығып кеткен, уже оны бәрі біледі. Сөйтіп ана порно актриса бәрін айтып қойған. Ал Майкл Коуэн болса 18 жылы 3 жылға сотталды. Playboy-дың жұлдызы Карен Макдоналда ақша алған Дональд Трамптың, сол аузын жабу үшін ғой. Әрине, Дональд Трамп сотта оның ешқайсысын мойындаған жоқ. Үкімет мені артынан қалмай жүр, соның бәрі, осының бәрі үкімет менің артынан қалмай жүр дейді. Байденге жалпы осы сұрақтардың барлығын емес, жалпы осы жөнде қойды, ол күлді. Иә, осының бір себебі ары қарай осындай сұрақ қойғызуға запрет жасады журналистерге, жалпы мына Трамптың несі бойынша, соты бойынша. Ары қарай мен сайлауға түсемін деп отыр, иә, Трамп. Сот біткеннен кейін ол өзінің Флоридадағы үйіне қайтады. Сол жерде, иә, Джон Сорос пен Элвин Брэк, прокурор Элвин Брэк екеуі бір-бірімен қатысы бар, иә, деген ақпарат айтты. Бірақ, иә, осы прокурор ғой, Элвин Брэк, екеуі вообще өмірде де, шын өмірде кездескен жоқ, почта арқылы да араласқан жоқ, Zoom арқылы ешқандай екеуі өмірде кездеспеген, екеуі бір-бірін танымайды та деген. Иә, мемлекеттің айтуы бойынша. Иә, оның жақтастары бірнеше күнде $4,000,000 жинаған поддержка ретінде. Карен Жан-Пьер, иә, Ақ үйдің пресс-секретары, біз Трамппен болып отқан жағдайда Джо Байденнің де ешқандай несі жоқ, оның уақыты жоқ дейді онымен етуге. Ол тек өз халқын ойлайды, өзінің жұмыстары бар. В общем, оның дым қатысы жоқ деген емес, оны вообще оны білмейді де дейді өздер, оның өзінің өмірі дейді анау. Трамптың баласы, иә, мені таңғалдырады, біз өте төменге қатты түстік, мені таңғалдырады дейді, иә, инстаграмға пост шығады. Иә, бана порно актриса Дональд Трамппен соттасты, бірақ $600,000 қасиққа кіріп кетті. Иә, қараптан қарап адам сотқа беруге болмайды. В общем, осы бәрі, смуттың бәрі 4 желтоқсанда шешіледі осы жылдың. Даже кінәлі болса да, ол түрмеге отырғызу не обязательно. Үлкен айыппұлға кіріп кетуі мүмкін. Тайм осындай журнал шығарды, бұл Дональд Трамптың опечаткасы. Ал сіздер не айтасыздар бұл жаңалық жөнінде? Комментарий жазып кетіңіздер.